Келесі жылдан зейнетақы мөлшері өсет, мамандардың айтуынша 9% артпақ. Мәселен, базалық зейнетақы 38 мыңнан 43 мыңға көбеймек, ал зейнетақы төлемдерінің орташа көрсеткіші 122 мыңнан 134 мыңға ұлғаяды. Павлодар облысында 113 мың адам зейнетақы алады. Олардың орташа мөлшері 122 мың 118 теңгені құрады. Ал базалық зейнетақы 38 мың 409 теңге. Ең төменгі зейнетақы 28 мың 215 теңге болып белгіленген. Жаңа жылдан бастап зейнетақы 9%-ға көбеймек. Департаментом уже проведена работа по перерасчету. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша 2023 жылға 1 қаңтардан бастап 2027 жылға дейін ең төменгі базалық зейнетақы мөлшері ең төменгі күнкөріс деңгейінің 54%-нан 70%-ға дейін өседі. Ең жоғарғы мөлшер 100%-дан 120%-ға дейін кезең-кезеңмен арттыру көзделген. Бұл ретте базалық зейнетақының орташа мөлшерінің жыл сайынғы өсуі шамамен 13%-ды құрайды. 4 жыл ішінде 51%-ға жетпек. Бұл барлық 2 миллион зейнеткерге қатысты шешім. 144 теңге. Ал 1 қаңтардан 1 айлық есептік көрсеткіш 3692 теңге болып белгіленбек. Ең төменгі күнкөріс деңгейі 43407 теңгені құрайды. Ал ең төменгі зейнетақы 57853 теңгеге жетеді. Выплата производится до достижения. 2024 жылғы 1 қаңтардан бастап қолданыстағы жинақтаушы жүйе жұмыс берушілердің өз қызметкерлері үшін жарналары есебінен қалыптастырылатын жаңа шартты жинақтаушы компонентпен толықтырылатын болады. 2024 жылы зиянды еңбек жағдайларында ұзақ уақыт жұмыс істейтін қызметкерлерге арнайы әлеуметтік төлем енгізіледі. Өңірде 20 мыңнан астам адам мүгедектігі үшін жәрдемақы алады. Ал асыраушысынан айырылған 8294 тұрғынға атаулы әлеуметтік көмек тағайындалған. Ал 10 мыңға жуық көпбалалы отбасыларға мемлекеттік жәрдемақы беріледі. Өзге Рысқонар, Юрий Белевский, ертең ақпарат.